Елдегі соңғы жаңалықтар, актуалды ақпараттар, өнертапқыштар мен талантты жастар. Мемлекетін беретін мүмкіндігімен жетістікке жеткендер міне. Бұл біздің тілшілер талқылайтын тақырыптар, армысыздар. Қазақ жастары қай салада болсын өте белсенді. Айталық білім, денсаулық, экономика, экология. Түгелінде дерлік жастардың үлесі бар. Мәселен, бас шаһар Астанаға соңғы 5 жылда 4 миллионға жуық ағаш отырғызылды десек, оның жартысынан көбін жастар еккен. Биылда Елорда жасыл желекке оранады. Жоспар бойынша 1 миллион көшет отырғызылуы керек. Оны әдеттегідей жасыл ел еңбек жасағы атқарады. Сюжет көрейік. Жасыл аумаққа айналуына шын ниетті, өзі тұрған туған өлкесінің тазалығына шын жантанымен үлес қосатын, сондай-ақ өзінің қаласының көркеюіне шын жантанымен қалайтын жанашыр жастардан құралған ұйым бар. Ол жасыл ел жастар жасағы деп аталады. Біз бүгін сол ұйымның жұмысымен танысуға келдік. Жасыл елдіктер жазғы кезекті маусымын сәтті бастап кетіпті. Ал ендеше жүріңіздер бірге көрелік, алдағы дайындықтар қалай. Бүгінгі біздің айналамыздағы ағаштарың бар. Осы 3 жыл, 4 жыл, 5 жыл аралығындағы жасыл ел сарбаздарымен отырғызған ағаштар болып табылады. Осы күнге дейін біздің сарбаздарымыз осы ағаштарға қамқорлық жасап, оларды суғару, түбін қопсыту және де басқа да қарау жұмыстарымен айналысып келеміз. Бізде қазіргі таңда Таза Қазақстан, Астана тәртіп пен тазалықтың үлгісі экологиялық акциясы аясында сонымен қатар жазғы еңбек маусымына балалардың бос уақытын тиімді пайдаландыру, сонымен қатар мынау экологияға, өзінің қоршаған ортасына деген, еңбекке деген сүйіспеншілігін ояту, осындай жастай кездерінен балағыны тәрбиелеу және де балаға бір көтермелік болу үшін өздерінің кішігірім жалақысын алып отырады. Және де біздің мынау еңбек кодексіне сәйкес 4 сағаттық жұмыс жасап отырып, балаларды жалпы дұрыс бағытқа қойып, балаларды еңбекпен айналастыра отырып, осы экологиямызға көңіл бөлудің бір үлгісі болып табылады бұл жобамыз. Бұл жасыл ел жобасының көздеген мақсаты айқын, жоспары анық. Біріншіден, жастардың күшімен елімізді көгалдандыру, абаттандыру арқылы студент жастарды еңбекпен қамтамасыз ету. Сәйкесінше жылына қаншама жастарды осы бағдарламаға тарта отырып, олардың арасындағы жұмыссыздықты төмендету. Екіншіден, жастар арасында экологиялық тәрбиені насихаттау, жастардың отанға, жерге, табиғатқа деген патриоттық сезімін ояту. Үшіншіден, жастар арасында достық қарым-қатынасты нығайту. Жастардың табиғатқа қамқорлықпен қарап, өзінің жеріне, еліне деген сүйіспеншілігін қалыптастыру. Биыл Астана бойынша 4200 жасты жұмыспен қамтуды жоспарлап отырмыз. Құрметті жас дос, сен де жасыл елдіктер қатарына қосыл. Еліңнің көркеюіне өз үлесіңді қос. 20 жылдың ішінде бас шаһар Астанамыз Елорданың көркейіп, гүлденіп дамуына мына жасыл ел сынды жастар штабы барынша атсалысты. Егер жасыл елдің қатарына қабылданатын болсаңыз, онда сізге менің үстімдегі мынадай арнайы форма және еңбекке қажетті құрал жабдықтар одан бөлек тұрақты жалақы төленеді. Негізінен жасыл елдің қатарына 14-16 жастағы балалар қабылданады. Олар жас ерекшеліктеріне байланысты арнайы жұмысқа бөліп орналастырылады және олар күніне 4 сағаттан аптасына 5 күн бойы еңбек етеді. Мен Тұрарбек балам, Астана қаласының тұрғыны, нөмір 60-шы лицей мектеп оқушысымын, 8-ші ХБ-2 класында оқимын. Жалпы жасыл ел туралы мен біріншіден алғашқы ағамнан білдім, себебі ағам өзі соцпедагогтан сұрастырып, біліп жұмысқа тұрды. Кейін өзіме де кеңес берді. Егер ата-анамның рұқсаты туралы айтсам, негізі ата-анам бізді кішкентай кезімізден жауапкершілік пен өзіндік жұмысқа үйреткен. Сондықтан олар біздің жұмыс істеуімізге мүлдем қарсы емес. Және жасыл елге осы кірген мақсатым, ол біріншіден ол өз таза термен тапқан ақшамды мақсатыма жарату. Және екіншіден ол осы қоғамға үлес қосу. Үшіншіден ол өзіне қызықты естелік қалу үшін. Жұмыс қиын емес, себебі өте көп бала және бәріміз бірге жұмыс істейміз. Тек қана жұмысқа салмайды,
Егер біз 4 сағат жұмыс істесек, осы 4 сағаттың ортасында бір уақыт демалысқа бөлінеді. Осы демалыс уақытында біз бірге сөйлесеміз. Және осы 4 сағаттың, 3 сағаттың жұмыс істесек, 1 сағаты бізде развитияға кетеді. Ол кезде біз TikTok түсіреміз, либо бәріміз бірігіп, бір нәрсені талқылап, соны куратормен сөйлесеміз сол жайлы. Жасыл елдіктер бәріміз бір мақсатпен келгеміз, ол адал жұмыспен ақша табу. Және де сондықтан бәріміз еңбек қормыз. Негізі мен ағылшын тілін зерттеп, көптеген курсқа қатысқым келеді. Әрине ата-анам ақша бөледі, бірақ сонда да өз термен тапқым келеді. Және де мағдыққа ақша жинастырып жатырмын. Мен әкем маған осы жазғы демалыс күндері жұмыс жасаған келеме деп, осындай ерекше мүмкіндік бар екенін жасыл ел туралы айтқан болатын, содан мен деген келістім және осы жасыл елде жұмыс жасау арқылы еңбек етіп, жалақымды алатын маған қуантырды. Жалақымды алып, өзіме қалған затты алатын боламын, немесе отбасыма да көмектесуге болады. Яғни жай үйде жатқанша демалыс күндері керемет мүмкіндік деп ойлаймын мектеп оқушыларына. Жұмыс негізі қиын емес, маған ұнайды. Себебі бұл жерде мен жаңа достар тауып алып, олармен бірге әңгімелесіп жұмыс жасайтын боламын. Жұмыс жасаймын. Ал таңда жұмыс жасағандықтан қатты қиын емес, себебі күннің астында ыстық болмайды. Кейде болады, бірақ таңда болғандықтан күн әлі шығып қоямын. Жасыл ел ол мектеп оқушыларына арналған керемет жұмыс орны деп ойлаймын. Сондықтан мен өзімнің достарымды, замандастарымды осы жасыл елге жұмыс жасауға шақырар едім. Сондықтан да келіңдер, бірге жұмыс жасайық. Жобада бір мақсатқа жету деген жоқ. Ол мақсатқа біз жету үшін жұмыстар атқарып келеміз. Ол мақсаттарға жеткен күннің өзінде де біздің алдымызда одан да басқа мақсаттар қойыламыз. Яғни біз бір орында тұрып жатқан жоқ. Біз қазіргі жастар тек қанда шыңдалу үстінде. Қазіргі біздің жастарымыз білесіздер, еңбекке көз ашы, көкіректер ояу азаматтар. Бізде күнделікті жылдың ағымдағы уақыттың ағысымен біз былайша айтқанда тұспа-тұс қадам басып, ілгерілеп, өз жобамызды жетілдіріп, балаларды жұмысқа баулытып келе жатқан жұмыс атқарудамыз. Жер ана десек, ананы қадірлеп, қасиеттеу, құрметтеу баршамызға ортақ міндет. Мен бүгін тілдескен әрбір жасыл елдіктің айтар ойы да, пікірі де осыған саяды. Жалпы 20 жылда атқарылған жұмыс аз емес, бірақ алда алар асу әлі көп. Ендеше жасыл елдіктерге біз де өз тарапымыздан сәттілікпен табыс тіледік. Гүлжан Серік, Олжас Ошақбаев, Ел Ақпарат, Астана. Жалпы бүгінде еңбек нарығында қатардағы жұмысшы қат болып барады. Нақты қол күшін қажет ететін мамандар мүлдем жоқтың қасы. Тіпті алдағы 5-6 жылда наубайшы, дәнекерлеуші, тігінші, трактор жүргізушісі, электромонтер сынды мамандықтар жойылып кетеме деген қауіп бар. Себебі жастар мұндайға аса қызыға қоймайды. Демек дәл осы кәсіптік мамандарға сұраныс артады. Қандай мамандық таңдасам деп ойланып жүрсеңіз, келесі бейнематериал сіз үшін. Елімізде соңғы жылдары техникалық және кәсіптік білім беру бағдарламаларына ерекше ден қойылуда. Яғни жастарға кәсіптік білім беру, сонымен қатар техникалық мамандарды даярлау қазіргі таңда басты мақсатқа айналуда. Біз дәл қазір Тараз қаласындағы кәсіптік білім беру ошағына келдік. Яғни бұл жақта бізді жас мамандарымыз күтіп отыр. Ендеше кеттік. Аяулым Болатбек болашақ наубайшы, ол бұл қастерлі мамандыққа арнайы өзі қалап іздеп келіп түскендердің бірі. Әр қыздың негізгі мамандығынан бөлек, басты өмірлік жазылмаған міндеті ол үйінде аспазшы болу. Тамақ пісіре білу емес пе дерсіз? Рас, оған дау жоқ. Алайда өз ісінің хас маманы болу, осы кәсіпті негізгі мамандығы ету, сол арқылы күнделікті халыққа ас арқауы нан мен ыстық күнде, ыстық пеште түрлі тәтті тоқаштар пісіріп, елді ауқаттандыру біле білгенге ол үлкен құрмет. Асылында наубайшы мамандығын таңдау үшін де жүрек керек. Маған бұл мамандық ұнайды. Наубайшы мамандығы бізде нанмен жұмыс істеген ұнайды, ұнмен жұмыс істеген, қамырмен жұмыс істеген ұнайды. Және бұл кәсіп ретінде болашақта және өмірге керекті болады бұл мамандық. Біз қазір екінші курста наубайшы мамандығын алып шығамыз, демонстрациялық емтихан тапсырамыз. Осы жылы, келесі жылдан бастап біз кондитер мамандығын алып шығамыз, демо емтихан тапсырамыз. Аяулым сынды нарық сұранысына ие мамандықты өзі іздеп келіп оқуға түскендердің бірі Дамир Султанов.
ол бірнеше мамандықты қатар үйгеруге бел болған. Экскаватор, кран мен айдауды үйренеміз. Қосымша бізге дәнекерлеу мамандығы қосылған. Дәнекерлеп үйренеміз. Басы айлығы жоғарғы соғы. Өзіме оны кішкентайынан. Негізі 9 сынып бітірген кезде өзім мақсат қойғам, осыған түсем деп. Сол мақсатыма жеттім, түстім, Құдай қаласа 3-ші курс бітіріп, дипломмен шығамын. Бүгінде еңбек нарығында жұмысшы мамандықтары тапшы. Айталық аспаз, дәнекерлеуші, кран жүргізушісі, тігінші сынды мамандар аз. Сондықтан біраз жылдың жүзі болды. Мемлекет нарықта сұранысқа ие мамандықтарға тегін оқытады. Ай сайын тұрақты шәкіртақысы тағы бар. Оған қоса тамағының ақшасын бөлек төлейді. Жалпы бар әлеуметтік жағдайы жасалған. Ол аз десеңіз, жастар оқу бітіргеннен кейін арнайы кәсіпорындарға жұмысқа тұруға да мүмкіндіктері бар. Біздегі сабақтардың басым көпшілігі өндірістік оқыту сабақтарына аса көңіл бөлеміз. Яғни бізде теориялық сабақтар 40% құрайтын болса, өндірістегі сабақтардың құрамы біз 60%-ға сейін жеткізіп отырмыз. Осы өңірдегі 54 кәсіпорын мен әлеуметтік серіктес, яғни осы кәсіпорындар базасында біздің студенттер өндірістік оқыту сабақтарынан тәжірибелік сабақтарын өтеді. Қысқаса, мамандықтың бәрі жақсы. Тек жүрек қалауымен таңдасан болғаны. Саладағы жақсы маман дайындауға деген талпыныз өз нәтижесін беруде. Сондықтан кәсіптік білім берудің болашағы зор деп сеніммен айталамыз. Гүлдана Жұмаділ, Азат Байтемір, арнайы ел ақпарат үшін Тараздан. Ақпаратыңа рахмет, әріптес. Тәуелсіз еліміз отандық өнім Қазақстанда жасалған брендін қолдайды. Соның аясында жеке кәсіпкерлер мен шаруаларға қолайлы жағдайдың бәрі жасалуда. Әсіресе қант қызылшасын өсіретіндерге мемлекеттің назары ерекше. Тәтті өнім қанттың Қазақстандағы отаны Жетісу өлкесі саналады. Тілшіміз қызылша өсіретін алқапқа арнайы барды, шаруалардың жұмысын көзбен көрді. Толығырақ келесі сюжетте. Қант қызылшасы Жетісу өңірінің төл дақылына айналды десек те болады. Жергілікті шаруалар тәтті түбір егуге білек сыбана кіріскелі біраз жыл болды. Өйткені аталмыш егін түріне мемлекет тарапынан жақсы қолдау көрсетіліп жатыр. Жетісу өңірі әр жыл сайын қызылша алқабынан мол өнім алады. Ал биылғы көрсеткіш қандай болмақ? Қызылша егуде қандай талаптарға мән беру керек? Осы жайлы толығырақ білетін боламыз. Шаруаларға берілетін субсидия көлемі бүгінгі таңда жанар жағармайды айта кететін болсам, қазір 250 теңгеден жеңілдетіліп отыр. Бұдан бөлек жаңағы қант қызылшасына, енді қант қызылшасы біз өте маңызды, барлығы маңызды ғой, бірақ осының ішінде маңыздысы қант қызылша деп отырмыз. Осыған 25 теңге үкімет субсидиялап отыр. Бұл да үлкен көмек болып табылады. Осының субсидия 25 теңге көтерілгеніне байланысты шаруа қожалықтар егіс көлемін үлкейтіп отыр қант қызылшасын. Елімізде азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету саясатын жалғастыру мақсатында өңірде қант өндірісін өркендету жоспары тұр. Осыған орай Жетісу облысындағы қант зауыттары жылдың әр мезгілінде өз жұмысын жалғастыруда. Биылдың өзінде Жетісу облысында 12,6 мың гектар жерге қант қызылшасы егілді. Бұл 2023 жылмен салыстырғанда 2,6 мың гектарға артық. Биылғы жылда 100 гектар алқап қосып отырмыз. Бізде 1900 болатын, қазір 2000 гектардан аса қант қызылшасын егіп отырмыз. Біз өткен жылдарда 1500 гектар еккенбіз. 2022 жылы 1553 гектар қант қызылшасын еккенбіз. Қазіргі таңда 2000 гектарға ұлғайтып отырмыз. Жалпы Жеті өзенінің тоғысқан мекені малға жайлы, егінге қолайлы жердегі жұмақ саналады. Мұнда егілген егістіктің өнімі жыл сайын артуда. Биыл облыста 2 миллион тонна өнім жинау жоспарда бар. Оның ішінде қант қызылшасының өзі 550 мың тоннаны құрамақшы. Мен шаруа қожалығының басшысы Тайжан Вали. Қантамен айналсам, осы биыл жаны көбейттік 50 гектарға. Басқа жағы, бұл жағы, үкімет тарапынан жағы 25 пайыз жағы десім береді, субсидиясы бар, сонымен егіп жатырмыз. Биылдан бастап қант қызылшасы маржиналды дақыл есебінде. 2023 жылы балтамырдың килограммы 15 теңгеден 25 теңгеге дейін көтерілді. Ал зауыттардың сатып алу бағасы килограммына 15 теңгені бағамдады. Осылайша қант қызылшасының бір тоннасы 40 мың теңгені құрайды. Биыл ауа райы жақсы болды. 2024 жаңбырлы жылы, жаңа жылы болды. Жақсы ие, жақсы шығып отыр. Қарағанымызға қарай ғой, жақсы қарасаң, жақсы аласың.
бізден жақсы болып тұрған сияқты. Жыл сайын өңіріміздің диқандары озық технологиялар арқылы мол өнім алуға болатына көз жеткізіп келе жатыр. Мұның бәрі халықтың сұранысына қарай. Тамыры бал саналатын қант қызылшасы жайлы бүгінге осы. Мөлдір Түктібай арнайы ел ақпарат үшін Талдықорғаннан. Шаруалармен тілдесіп ақпарат жинап келген тілшіміз Мөлдір Түктібай болатын. Біз жалғастырамыз. Атпен серуендеу тек спорт емес, медицинада да қолданылатын емдеу жолының таптырмас түрі. Аттың өзіне тән энергиясы болғандықтан олар адамның психоэмоционалды жағдайын түзеуге де жәрдемдеседі екен. Алматылық тілшіміз Айгерім атқа мініп мамандармен тілдесті. Сюжет көрейік. Жылқы қазақ үшін қашанда киелі жануар. Қымыз бен саумал қаншама ауруға емдесеңізші. Ал атпен серуендеудің жөні бір бөлек. Нағыз қазақи демалысқа біз де кеп қалдық. Балнұр аптасайын Алматыдан арнайы атпен серуендеуге осы мекенге асығады. Өз ісінде мұнда қаланың у-шуынан шаршаған қонақтар көп. Былтыр ашылған Алматының шетіндегі мына демалыс орнында 5 ат қана бар еді. Сұраныс артқан сайын аттың да саны көбейген. Бүгінде 50-ге жоқ тұлпар бар. Мен қазір ғана атпен серуеннен келіп отырмын. Жалпы маған атпен серуен деген өте қатты ұнайды. Бос уақытында негізі көбінесе табиғатқа шығып, аттарға барған өте қатты. Неге екенін білмеймін, жылқы жануары өзіме өте қатты ұнайды. Ол жаңағы айтып жатқандай денсаулыққа да бір жағынан пайдалы. Жастардың барлығы осында келіп жатқан екен, қазір прогулканы да аштық. И қазір жастардың барлығы қаланың шуынан шаршаған, барлығы осында табиғатқа, демалуға осында келіп жатады. Біз сосын оның саумалысы пайдалы. Расында аттың адам денсаулығына пайдасы көп. Атқа міну біріншіден омыртқаны түзу ұстауға қажет. Ал мұндай режимге үйренген адам тік жүріп, тік тұрады. Яғни арқасы түзу, жүрісі де әдемі болады. Атпен жиі серуендеу бұл шығетті нығайтып, күйзелістен арылуға себепкер. Сонымен қатар ат үстінде жүрген адам әрдайым байқампаз, әрі сергек болып келеді. Мына қызыққа қараңыз. Тіпті ауыр отадан кейін жылқымен және итпен байланыс тезірек қалыпқа келуді қамтамасыз етеді дейді ғалымдар. Біз адамдарды қатты атты айдамауына, бір-біріне көп жақындамауына соларға мән береміз. Алдында артында бір адамды жүреміз. Сайдың арасымен, таудың жоғарымен жүреміз. Атқа мінген пайдалы. Адамдар, белі ауыратын адамдар осы жаққа келіп атқа мініп, шапса белі секіріп-секіріп ауырғаны қояды. Атқа қалай міну керектігін келсеңіздер түсіндіріп отырғызамыз. Ежелден ат үстінде өскен қазақ үшін атқа мініп серуендеу еш таңсық емес, бірақ жылқыны емдік мақсатта қолдануға болатынын көпшілік біле бермейді. Деректерге сүйенсек, әлемдік медицинада жылқы малымен емдеу туралы тұжырымдама Гиппократ еңбектерінде көп кездеседі. Атты баптағанда сол қызым қалай. Мініп келгенде бұл атты суытасың 1-2 сағат. Одан кейін шөбін бересің. Жөмін беріп болғаны кейін суын бересің, судан кейін жемін бересің, сөйтіп баптайды. Таптырам десең, кішкене терін алып, ары бері жүргізіп, сөйтіп баптайды атты. Атпен серуендеу сал ауруына шалдыққандарға ерекше емдеседі. Соңғы жылдары Қазақстанда мұндай дертке шалдыққандарды иппотерапиямен емдеу белең ала бастады. Қорыта айтқанда қаладағы у-шудан шаршап, миды тынықтырып, демалам десеңіз, ауылға немесе қала жанындағы демалыс орындарына асығыңыз. Атқа мініп, саф ауада серуендеңіз. Бұл менің емес, мамандардың айтқан кеңесі. Айгерім Шонжыбай, арнайы ел ақпарат үшін Алматы облысынан. Өткен күн тарих, келер күн сыр, бүгінгі күн сый деген бар. Рас, тарих қашанда қызық. Мәселен, осыдан 200 жыл бұрын Қызылорда өңіріне ерекше жануар аралазавр мекен етіпті. Неліктен аралазавр деп аталған? Ол шындық па әлде аңыз ба? Тілшіміз облыстық музейге барып, сіздер үшін қызықты материал әзірледі. Бірге көрейік. Қазақстанда динозаврлардың 15-тен астам түрі өмір сүріпті мыс. Бір қарағанда бұл ақпарат ертегісінді, алайда шындық солай. Оны отандық және шетелдік ғалымдар еңбегі де растайды. Негізінен тиранозаврлар мен аралозаврлар сыр өңірін көп мекендеген. Оған мына жануарлардың қабырғалары дәлел.
біздің облыстық музейдің ең басты әлеуметті аудиториясы ол жастар, балалар, бүлдіршіндер. Осы динозаврдың сүйектеріне қатты қызығады. Бұл динозаврдың қай тұқымдасы біздің өңірде шөппен қоректенетін, яғни жыртқыш емес, гадрозавр тұқымдасы мекен еткен. Гадрозавр дегеніміз үйрек тұмсықты динозаврлар қатарына жататын динозаврдың түрі. Соның ішінде гадрозавр тұқымдасына жататын динозаврлардың ішінде аралозавр динозавры мекен ететін. Неге аралозавр деп аталған? Өйткені арал аймағын мекен ететін. Білесіздер, Қызылорда өңірі Тұран ойпатының біраз бөлігін алып жатыр. Арал теңізінде осы аймақта бұдан аралозавр деп аталуы сондықтан ғалымдар солай қойған есімін. Аралозаврлар Қазақстан өңірін осыдан 70-80 миллион жыл бұрын мекендеген. Олар жыртқыш болмаған, шөппен қоректенген. Артқы екі аяқтары мықты, алайда алдыңғы екі аяқтары әлсіз келеді. Және мына қызыққа қараңыз, олардың үш қатардан тұратын мыңға жуық тісі болады. Бірақ бүгінде сол табылған сүйектердің өзі тасқа айналып кеткен. Ең қызықтысы тасқа айналған ағаш, сондай ақ арал маңында өмір сүрген аралозаврлар. Оны зерттеген палеоботаник Шелин, ол кісі осы аралда болып, өзі жан-жақты зерттеуге атсалысқан кісі. Қазіргі таңда бұның барлығы тасқа айналып кеткен. Сондай ақ тасқа айналған ағаш, бұның барлығы 80-85 миллион жылдық тарихы бар ең құнды экспонаттарымыздың бірі Қызылордадағы. Сондай ақ түрлі бақалшақтар аралдың кепкен табанына зерттеу жұмыстарын жүргізген кезде кердері 1 және кердері 2 деген тұрақ тапқан. Сол кердерден табылған түрлі бақалшақтар бірігуінің нәтижесінде үлкен көлемде бақалшақ болып қазіргі таңда сақталып отыр. Қашанда өз туған және тұрған өлкенің тарихын білу кім кімге де қызық емес пе? Алазабр туралы Қазақстанда шыққан, ол біздің Қармақша ауданы, Жосалы кенті, Бозкөл елінен шыққан, тұмсықсыз басы шыққан, ол 98-80 миллион жылдар бұрын шыққан, ол біздің қазіргі музейімізде сақталып тұр деп айтамыз. Ол арал кесірткесі, арал аймағының арал кесірткесі деп айтуға болады. Сол туралы оқуларыңыз келсе, динозавр кітабын ұсынамын. Палеонтолог ғалымдардың айтуына сенсек, тиранозаврлар және мамонт сияқты тарихқа дейінгі ірі жануарлар еліміздің көптеген облыстарында. Мысалы, тиранозавр Маңғыстау, Ақтөбе, Қызылорда, ал мамонт қалдықтары Батыс Қазақстан, Атырау, Ақтөбе облыстарында табылған. Біле жүріңіз, өлкенің тарихын білу ешқашан артық етпейді. Аружан Садықбекова, арнайы ел ақпарат үшін, Қызылордадан. Мәдени жаңалықтарға кезек берсек. Астанада тек жас актерлардан құралған театр бар. Оның ерекшелігі мәдени ошақ жоғарғы оқу орнының бірінің жанында ашылған. Онда тек студенттер қызмет етеді. Жас өнерпаздардың өнерімен тілшіміз танысып келген еді. Бекзада өнердің шыңында тұратын театр адам жанын ізгілікке шақырып, рухани қуат беретіні сөзсіз. Шерхан Мұртаза театр көбейсе, түрме азаяды дегенді бекер айтпаса керек. Бүгінде жас толқынды жақсылыққа баулай білген қастерлі қара шаңырақ халықаралық байқауларда еліміздің көк туын желбіретіп жүр. Оның бірнеше қойылымдары Астана көрерменін, Астананың талған биік көрерменінің көңілінен шықты. Неге? Өйткені жастар қазіргі заманның тынысын, ырғағын, бейнесін түсінеді. Өз замандастарының ырғағын, бейнесін жеткізе алады. Сонымен бірге тарихи классикалық болсын, өмірден алған, қазіргі өмірден алған оқиғалар болсын, осының бәрін бейнелеген кезде біздің студент жастарымыздың ізденісі бір өздерінің шынайылығымен, өздерінің білімге деген ынта ықыласымен орайласып жатқанын байқаймыз. Осы жасқа келгенше, өршеліңді бөлгенше. Қастерлі өнер алдында өз борышын өтей білген Шыңырақ театрының іргетасы осыдан 15 жыл бұрын қаланды. Алғашқыда Шамшырақ деп аталып, 2011 жылы Шыңырақ деген атауға ие болды. Шығармашыл ұжым Қазақстанда тұңғыш рет ағылшын тілінде спектакль сомдаған театр. Сол кездегі филология факультетінің студенттері Жанат Манап деген қыздар Шамшырақ деген атаумен театрды құрды 2009-да. Кейін 2011 жылы Махымбет Әлі деген сол жылғы директор Шаңырақ деп театрдың атауын өзгертіп, тұсауын ресми тұсауын кесіп, тұсаукесерінде ғасыр дерті қойылымын сахналады. Еліміздегі студенттік театрлар арасында абыройы бар, бізбен санасады, бізбен жарысады. Республикалық
қалалық, республикалық, халықаралық театр фестивальдерінде жүлделі орындарды иеленіп жүр. Шаңырақ театры жыл сайын университет табалдырғын аттаған жас талапкерді кастинг арқылы қабылдап, даусыз дарын иелерін қатарына қабылдап алады. Қазір ұжымда 40-тан астам жас талантты актер мен актрисалар бар. Олар еліміздегі танымал тұлғалардан кәсіби бағыт-бағдар алып, сахна тілі мен мәдениетін бойларына сіңіреді. 20 шақты қойылым бар. Жанрлар әртүрлі. Біз әрдайым жыл сайын жаңашылықты жақсы көреміз. Сондықтан әр жыл сайын жаңадан жанрларды енгізіп отырамыз. Бізде драма да бар, комедия, трагедия, пластикалық қойылымдар бар, одан бөлек мюзиклдар да бар. Жалпы толық жанрларды қамтуға тырысамыз. Біздің қойылымдарымызға жай көрермендерден бөлек кәдімгі театр актерлары да келеді. Олардың да бағасын біз міндетті түрде аламыз. Бір емес, бірнеше рет естідік, сіздер кәсіби театрлармен бір сахнада, кәсіби актерлармен бір сахнада ойнайтын дәрежедесіздер деп өздерінің пікірлерін айтқан. Сахнаға деген махаббаттың дәнін жүрекке еккен Еркежанның әжесі жастайынан немересіне айрықша қолдау білдірді. Түрлі өнер байқауларында шыңдалған бойжеткен бүгінде арман қуып Астанаға келді. Тіпті университетке оқуға түсуінің де себебі осы шаңырақ театры дейді. Біздің режиссеріміз жастар театрының актері Данияр Оразаев болды. Ол кісінің маған ең бірінші ұнаған қыры ол өзінің жұмысына деген адалдығы. Бізге, яғни актерлерге өзінің білетінін 100% көрсетуге тырысты. Бізді күнделікті кейіпкерімізбен күнделікті таныстыратын, сенің кейіпкерің осындай, сенің кейіпкеріңнің басынан мынандай жағдайлар өтті деген секілді. Мен қазір филология факультетінде қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімінде оқып жатсам да, менің жүрегім театр сахна деп соғады. Театр кішкентай көрермендерінде назардан тыс қалдырған емес. Бала көңілінен шығу үшін аса талғампаздық пен репертуарды таңдап, қойылым сахналауға біраз тер төгеді. Мен шаңырақ театрының көрерменімін. Маған театр ұнап, спектакльге жиіп барамын. Жүректері өнердеп соғатын жас актерлерге шығармашылық табыс тілейміз. Шаңырақ студенттік театрының ғұмыры ұзақ болғай. Алмагүл Тастанова, Ел ақпарат. Жалындап тұрған осындай жастар барда қазақ өнері өлмей, мәңгі жасай береді. Осы аптада Ел ақпарат тілшілерінің назарына іліккен тақырыптар легі осындай болды. Келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.